Бәріңе сәлем, сендермен мен Маша. Қалайсыздар, достар? Менің арнама қош келдіңіздер. Иә, достар, ойлаңыздар, бүгінгі бөлімде мен дейтін сіздер үшін, иә, не істейін деп жатырмын? Skyblock ойынын ойнайын деп жатырмын, иә. Skyblock'ты ойнамалы қашан, мәссаған. Бүгінгі бөлімде өте қызықты болады деп ойлаймын. Қараңыздар, мәссаған, Skyblock дейтін мүлде өзгеріп кеткен. Бұрында вообще басқаша еді дейді. Skyblock дейтін кәдімгідей өтетін еді сол кездері бар ғой. Давайте, достар, бәріміз арнаға тіркеліп кетейікші, бәріміз астында подписаться деген кнопка бар, соны басып жіберейік. Сол кезде мен дейтін сіздер үшін видеоларды күнде шығарып тұратын боламын. Иә, сондықтан сіздерге алғысым шексіз. Тіркеліп жатқан адамдар болса, және де лайк басуды ұмытпаймыз, достар. Короче, кеттік, достар, сіздер үшін давайте. Давайте мынаның ішінде, мынаның ішінде. Так, не бар екен? Маған дейтін мынаны сындырып алу керек қой бірінші, маған дейтін ағаш керек. Ағаштан бір дыбыс шығады, достар, ойлаңыздаршы, мына төменде бар ғой, төменде бір дыбыс шығады. Қараңыздар, естіп тұрсыздар ма? Не звук екен? Так, мына заттардың бәрін алып алайық, қазір бізге керек заттар ғой бұның бәрі. Қараңыздар, деп бір дыбыс шығады, достар, ойлаңыздаршы. Так, мына жерге қазір дейтін мен дейтін неше түрлі бүйтіп нелер, талдар егемін ғой мен дейтін, күшті қылып, күшті қылып. Давай, давай, маған түссей тал. Бір тал түсіп кетсе керемет. О, міне, достар, қараңыздар. Мына жерге бүйтеміз де. Хоп, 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 хоп. О, достар, мынаны қараңыздар. Вот, міне, Skyblock деген өсіп өсіп дамимыз, достар. Давайте, как, короче, жер қаза берейік, кеттік. Так. Так, мына жақта не бар? Чё-то дым түсінбедім. Мынау дейтін астында бірдеңе бар ма не? Мама! Мына жаққа кірмеймін мен дейтін. Ана жақта дейтін аю жатыр ғой. Так, аю не істеп жатыр ана жерде? Давайте, достар, маған дейтін блоктар керек, қазір астыға жаймен. Достар, мынаның астына түсейін ба, түспей ақ қояйын ба? Ойлаңыздаршы, достар, мынаның астында дейтін, мама, мынаның астында дейтін не жатыр? Мама, чё-то қорқайын дедім, достар, мен дейтін. Телевизор. Так, давайте, достар, бәріміз лайк басып кетейікші. Давайте, мен сіздер үшін осырғанда астына түсейін деп отырмын. Ма, мен үшін қызық болып тұр, сіздер үшін де қызық па? Ойлаңыздаршы, достар. Ойлаңыздаршы деппін ғой. Давайте, лайктарыңызды басып кетіңіздерші, достар, ойлаңыздар, мынаны қараңыздар. Мама, давайте, асты жібермей ақ қояйын да. Так, мынаның астына бүйтіп блокпен, жоқ, болмайды екен олай. Мынаның астына түссем, аяғымды ауыртып алмайын ба? Так. Мама, достар, мына жақтан бір звук шығады, не звук мынау? Так, так. Ей, мынаусы несі? Йо, достар, ойлаңыздаршы, мына жерде фу, сасып жатыр мына жерде дейтін. Мынау адамның сүйегі ғой. Мынау адамның сүйегі. Мыналар не істеп жатыр бұл жерде? Так, пышақ жатыр, мына жерде щита жатыр. Және де бас киім жатыр. Мама, ненің дауысы шығады мына жерде? Қорқынышты, достар, қорқынышты дауыс шығып тұр мына жақтан. Так, мынаны қараңыздар, есікті қараңыздар. Мынандай бүйтіп ашылып жабылатын есік қой мынау дейтін. Мәссаған, достар, мына жерде жаңалықтар болып жатыр. Чё-то мына жерде жаңалықтар болып бірдеңе болған ғой. Мама, мына жерде, ой, неге жауып тастадым? Так, туй, аша алмайтын болдым ғой. Мына жерде нелер жатыр? Аю, аю тұр. Мына жерде аю не істеп жатыр? Ойбай, ой, ой, мама, шошып кеттім ғой. Аюды көтеріп алдым, достар, ойлаңыздаршы. Ей, мынау мен ғой. Ё-моё, басымнан қан ағып кеткен. Ей, сонда мені кім өлтіріп тастаған? Аюды кім өлтіріп тастаған? Аю тұр, аю. Неге тұрмайды мыналар, достар? Өліктер ғой мыналар дейтін. Мама, қорқып тұрмын, достар, мен дейтін. Ойбай, не бар? Ненің дауысы шығады мына жерден? Мама, мынау не тағы? Достар, мынау дейтін зомби емес па? Мутант зомби. Кім біліп тұр, достар, давайте комментарийға жазып кетіңіздерші, мынау мутант зомби ғой. Йо, Мен қорқып жатырмын мен, достар. Так, мына жерден. Так, мына үшеуін алып алайық. Или бұлар керек емес шығар. Қойшы, бұларға тиіспей ақ қояйықшы, тағы бірдеңе болып қалды. Так, мына о, мына сундукта кітап бар екен, достар, ойлаңыздаршы. Так, алайықшы, ішінде не бар екен? Не дейді? Сен бұл жерге бекер кірдің дейді. Енді шыға алмайсың. Иә, зомбимен шайқасқа шығасың, немесе өлесің дейді. Ей, жоқ ей. Өлмеймін. Шықпаймын зомбимен. Өлуге желание жоқ. Ё-моё, точно ма? Точно жазып қойған ба? Не дейді? Сен бұл жерге бекер кірдің, енді шыға алмайсың. Я зомбимен шайқасқа шығасың, немесе өлесің дейді. Ё-моё, достар, неге бекер кірдім мына жаққа? Ё-моё. Так, давайте, достар, қызық болды. Бұл серия қызық емес бола ма деп едім. Осындай зат тауып алдық, ойлаңыздаршы. Менің аюымды өлтіріп тастаған ғой мынау дейтін. Давайте аю мен Маша үшін мен бұдан кегімді алайын. Кегімді алмасам не істеймін сонда, мен өлем ба? Ол да бар, иә. Так, мына жерде дейтін, достар, мына қараңыздар, мына жерде как раз бізде нож бар екен. Мына қараңыздар, щитті қараңыздар. Щитпен, достар, мен оны өлтіре аламын. Давайте, достар, маған. О, мынаны қараңыздар, достар. Көп қуанбай қояйық, қазір мен ол мені өлтіріп тастаса, маған дейтін, ойбай, мен дейтін не болам? Мен, яғни мыналар ұқсап жемтік болып жатамын, достар. Мына қараңыздар, менің егізімді өлтіріп тастапты, еще аюды өлтіріп тастаған ғой. Аю, аю. Менің аюым үшін давайте мен жан пида. Уф, давайте ана есікті ашамыз. Мама. Ойбай! Ей! Ой! Мама, достар, мынаны қараңыздар. Достар, көрдіңіздер ме не болғанын? Мама, жаман қорықтым, мынау дейтін. Адам аямайтын бәле ғой мынау дейтін. Так, енді істесем болады, достар. Так, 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 маған дейтін қазір бүйту керек онда. Мына заттарды қазір қолдану керек болатын болады маған дейтін қазір. Так. Хоп, хоп деп мынаумен щитті қолданамыз ғой қазір. Опа! Достар, көрдіңіздер ме не болғанын? Ема, мен дейтін. Так, щиттің арқасында тірі қалдым. Сұрғанда, опа! Опа! О! Ей! Ей! Істеп жатқан. Так, так, так. О! Так, так, так. Давай, давай. Қолынан келеді, Маша, давай. Так, так. Ё-моё, достар. Ё, мынау дейтін мутанттан қалай жеңеміз, е? Так. Итеріп жіберді мені. Так, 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 так. Мынау дейтін бәле ғой, достар. Мынаны жинау дейтін, ойбай, білмедім мен мынаны. Так, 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 так. Ойбай. Так, так, так. Так, так, достар, давайте жеңеміз, давай. Мен үшін давайте бәріміз лайк басып кетейікші. Өте қиын, достар, көрдіңіздер ғой не істегенін мынаны. Иә, жейтін зат жоқ қой мына жерде, жеп алатын. Так, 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 так. Жаймендеп бүйтіп барамыз. Так, так. О! Так, а! Давай, давай. О, ё-моё! Так. Мына щитпен, достар, қалай өлтіреміз? Мен щит құтқарып тұрған. Менің жанымды көрдіңіздер ма? Не болып жатқанын? Ё-моё, маған бірдеңе керек жейтін. Так. Давайте ана сундукты ашып көрейікші, бірдеңе бар ма екен жейтін. Так. Ох ты, достар, мынау қайдан пайда болды? Жаңа ғана жоқ еді анау. Так, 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 достар, яблоко бар екен. Так, жеп аламыз. Болды, қазір мен сені айырам. Так. Ой, сен мені кім деп тұрсың? Так. Так. Давай, давай. Давай, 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 давай. Ё-моё, щит құтқарып тұрған ау, итеріп жіберіп жатыр достар мені. Так, жеп алдым. Ойбай. Так, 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 жеп аламыз. Кел. Мә, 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 мә. Давай, давай. Давай, давай, давай. У, достар, мен өлтірдім ба мынаны? Жоқ, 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 мынау қайтадан тұрды ғой. Давай. Давай, давай. О, давай, давай. О, давай, давай. Мә. Так. Ой, так, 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 тез тез жеп аламыз, а то өліп қалуымыз мүмкін қазір. Так, кел ал. Мә, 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 мә. Давай, давай, өлсей. О, құлап, достар. Өлді ма? Давай, не өлмейтін бәле мынау, өлсей тез тез. Қараңыздар, достар, барып жатқан. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, қолыңнан келеді сенің. Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай, давай, давай. А! Давай, давай. Ух. Давай, қайтадан бір алма жеп аламыз. Кеттік. Давай. Құлаттық, достар. Өлдің бе? О, достар, өлтіріп. Ой, жоқ, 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 жоқ. Давай, давай. Давай. Достар, мынау өле ме? Қашан өлтірме мынаны дейтін. Так, давай, давай, зомби. Зомби болсаң, өзіңе зомби. Так. Так. Ойбай, ойбай. Ема, достар, құттағандай қалды мен өлуіме. Эй, кет. Мынау қаяқтан шығып кет. Сен ба жіберіп жатқан бұларды? Неге жібересің сен? Мә саған. Давай. Өлді ма не точно? Достар, ойлаңыздаршы, мен дейтін үлкен мутант зомбиді, достар, какой-то ножбен маған, достар, молот Халка дейді. Халктың, достар, ойлаңыздаршы, балтасын берді маған. Ема. Мен дейтін сонда ерлік жасадым ғой да, сонда мен аюды құтқарып алдым ғой. Е, достар. Бүгінгі видео өте қызықты болды, достар. Мен қазір ана аюды барып емдеймін, анау мынау қыламын. В общем, аюды құтқардым ғой мен дейтін, достар. Короче, дейтін, достар, керемет видео болды деп ойлаймын. Ұнаса лайктарыңызды басыңыздар. Келесі видеода не шығарайын, комментарияға жазып кетіңіздер. Ал ендеше, достар, сау болыңыздар.